Бүгін егіздер туралы айтам, яғни близнецы. Қандай адамдар олар? Олардың бойында будто екі жан өмір сүретін сияқты. Сондықтан олар бүгін гүл болып тұрса, ертең күл болатын мінездері бар, яғни өзгеріп тұратын құбылмалы мінездері бар. Өте пысық адамдар, өте жылдам адамдар. Оларға монотонный, спокойный жизнь өте скучно болады. Олар всегда даже мақсат қойған кезде де, басқа адамдар бір мақсат қойса, бұлар 3-4 мақсат қойып тастап, 3-4 мақсатқа прям солай жүреді, барады. И сол мақсаттарға баратқан жол ұзағырақ, скучный болып, ауыр болып кетсе, тастай салады да келесі мақсатына көшіп кетеді, өтіп кетеді. Өте общительный болады, ондай достардың арасында да любой адаммен тіл табысып, любой адаммен сөйлесіп кете беретін мінездері бар. Миылары қатты істейді, бастарында көптеген идеялар бар, постоянно идеялар таусылмайды олардың. Бір қалыпты, монотонный өмір оларға іштерін пыстыртып жібереді, ондайды олар жақтырмайды. Сондықтан өмірлері өзгеріп тұрғанды жақсы көреді, приключенияларды жақсы көреді. Бұлармен дос болған керемет, іштеріңіз пыспайды. Ал егер де жар болатын болсаңыздар, күйеуі немесе әйелі деген сияқты жолдасы болатын болсаңыздар, өзгеріп тұрыңыздар всегда, потому что бұлар сіздерден іштері пысып кетуі мүмкін. Өздері күшті ақыл айтады, бірақ біреудің ақылын тыңдағанды жақсы көрмейді. Всегда өзім дегенімен, өзінің идеясымен жүреді. Бұлардың ғашықтығы басқа адамдарға біліне бермейді. Ғашық болу вообще негізі редкость. Ғашық болған жағдайда да, жақсы көрген жағдайда да біреуді. Бір душасы соған ғашық, бір душасы өзіне ғашық, өзін жақсы. Бір душасы өзін жақсы көреді, бір душа, екі душа бар ғой оларда. Бір душасы анау партнерді жақсы көреді да. Вот сондықтан бұлардың махаббаты вообще білінбейді. И расставанияда да бұлар легко переносит. Бұлар прошлыйды ойлап, басын қатырып жүретін уақыт жоқ бұларда. Вот. Так что бұлар жақсы көреді, бірақ жақсы көргенден онша сезіне алмайсыздар, короче.